Енді адамның саулығын ақыл тарасына саламыз. Халықтың денсаулығын қорғау мақсатында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгені өздеріңізге белгілі. Мамандар осының арқасында еліміздің денсаулық сақтау саласындағы өзекті мәселелерді шешу мүмкіндігі туат деген пікірлер айтқан. Соның нәтижесінде халықтың денсаулығы жақсарат деген сенім бар. Дегенмен бұл тұрғыда әр адамның жеке жауапкершілігі маңызды рөл атқаратыны түсінікті. Яғни денсаулықты сақтау мәдениеті қалыптасуы керек. Міне сонда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру өз тиімділігін көрсетеді дейді осы салада ой қозғап жүрген сарапшылар. Ал енді бұл жүйенің аясында қандай көмектерді алуға болады? Оны Ерболат Қайыржан жіп кетізеді. 15-ші қыркүйекте елімізде емханаларға тіркелу басталды. 15-ші қарашаға дейін жалғасады. 2 ай уақыт аралығында мекенжайыңызға қарамай, қаладағы кез келген емханаға тіркеле аласыз. Дегенмен, бұл мәселеге байланысты азаматтардың арыз шағымдары да жоқ емес. Барған емханасы бізде орын жоқ деп кері қайтаратын жағдайлар да кездеседі. Оның себебін былай түсіндіреді. Көп халық бір емхананы қаласа, ол емхананың өзінің көрсететін аумағынан басқа көрсететін көлемі болады. Медициналық көмектің көлемі бар ғой. Мысалы, бір врачқа жаңағы жалпы дәрігер дедім ғой, 1600 адам болу керек екен телімдік учаскесінде. 1708 көп болады ол кісіге. Сондықтан әрбір емхананың өзінің қызметін алған адамдарға сапалы қызмет көрсете аламын деген күнде ғана алу керек. Тіркелу бойынша тағы бір ескере кететін ақпарат бар. Мысалы, осы 2 ай ішінде басқа бір емханаға ауыстыңыз делік. Бүгін ауысқан күннің өзінде ертесіне барып, бірден сол емханадан қызмет түрін ала алмайсыз. Келер жылдың қаңтар айынан бастап қана жаңадан тіркелген емханаға баруға мүмкіндік бар. Ал оған дейін бұрынғы дәрігеріңіздің қабылдауына жазыласыз. Міндетті медициналық сақтандыру жүйесінде сақтанған деген статусыңыз болса, жоғары мамандандырылған медициналық көмек тегін. Ал статусыңыз сақтанбаған деп шыққан күннің өзінде алғашқы медициналық көмекті бұрынғыша алуға құқылысыз. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі бойынша көмектің барлық түрін алуға болады. Тек қана көмектің түріне кірмейтін ересектерге стоматологиялық және ортодонттық қызметтер кірмейді. Ересек адамдарға ғана. Қалған қызметтің бәрі сол жаңағы сақтандыру жүйесі бойынша көрсетіледі. Анализдердің айналасындағы мәселелерге тоқталсақ, медициналық сақтандыру қорына ақшаңыз құйылып отырған күннің өзінде, қалаған уақытыңызда кез келген тексеріске жазыла алмайсыз. Емделіп жүрген дәрігеріңіз қажет деп шешіп, жолдама парағын берсе ғана, әртүрлі скринингтер мен қымбат анализ түрлеріне баруға құқылысыз. Бұл баса назар аударатын мәселе, өйткені елдің ішінде емханаға келіп, мен сақтанғанмын, мені КТ мен МРТ тексерістеріне жіберіңіз деп талап қоятындар да кездесетін көрінеді. Ал жалпы медициналық сақтандыру туралы халық не біледі? Мұны да ел ішінен сұрап көрдік. Енді ертең ақшаның реті келмейтін халықтың жағдайын белгілі ғой. Ертең ақша қалай болады? Сол уақыттарда ол тегін болады деп естігенмін. Жоқ, білмеймін. Сіздіңше хабарыңыз жоқ? Хабарым жоқ. Мүлдем. Жалпы өте дұрыс жасалып жатқан нәрсе. Жалпы дамыған елдерде сондай система уже құрылған емес пе? Мысалы, США-да страховкамен істейді. Медициналық сақтандыру бойынша тегін операция жасатуға болады дегенді Динара ең алғаш әлеуметтік желілерден естіген. Оған 11 жасында сколиоз диагнозы қойылған. Сол уақыттан бері біраз жерде ем қабылдаған, бірақ нәтижесі көңіл көншітпеген. Сөйтіп Шымкент қаласынан Нұрсұлтанға келіп, мәмс арқылы бел омыртқаларына операция жасатқан. Бәрі сәтті өткен соң араға 2 ай салып сауықтыру шараларына қайта келіпті. Сонымен өзімнің лечащий врачыма айттым, осындай болады екен деп, сол Астанаға направление жасап еді. Квотамен жасаттым тегін. И қазір реабилитацияға да келіп тұрмын, тоже через портал тегін жасаттым. Мәмс арқылы күрделі операцияларды да жасатуға болады. Сақтандыру қорыңызда қанша ақша жатқанына қарамастан, бұл көмек түрін тегін аласыз. Тек ем алып жүрген дәрігеріңіз арқылы құжаттар дайындау жағын тыңғылықты рәсімдесеңіз болғаны. Бәрі сол компьютер арқылы, компьютермен порталға салғасын. Бәрі дұрыс болатын болса, анализдердің жауаптары бәрі дұрыс болатын болса, ешқандай қарсылық болмаса операцияға, біз оны айтамыз, онда сол пәленгенге келсін деп. Бүгінгі күні еліміз бойынша 15,3 миллион адам сақтандырылған. Әлем бойынша әр елде сақтандыру қорының талаптары әртүрлі. Мәселен, Канадада медициналық сақтандырудың 70% мемлекет өз қаржысымен өтейді. Ал рецепт бойынша бекітілген дәрі-дәрмекпен стоматолог және офтальмолог қызметтері жұмыс
есебінен алынады. Ұлыбританияда да осыған ұқсас жүйе. Мемлекеттік медициналық сақтандыру азаматтардың салық есебінен қаржыландырылады. Бірақ бұл жақта да жекеменшік медициналық сақтандыруға жүгінетіндер бар. Халықтың 10%-ы солардың санатында. Ерболат Қайыржан, Ерсін Мұхамбеталин, Айдос Меделбеков, жеті күн.